Шетелдегі қазақтар парламент мәжілісінің депутаттарына өкпелі екен. Себебі олардың елге оралу процесінің тоқтап қалуына халық қалаулылары кезінде араша түспеген. Бүгін дүниежүзі қазақтары қауымдастығының өкілі олардың ренішін депутаттарға жеткізді. Сондай-ақ көңілді күптететін болжамдарды айтылды. Шамамен 30 жылдан соң еліміздің солтүстігіндегі халық саны 1 миллионға дейін азайып, ал оңтүстік халқы керісінше 5 миллионға көбейетін көрінеді. Ит тойған жерне, ер туған жерне демекші атамекенін аңсамайтын жан жоқ шығар сыра. Дәл қазір елін сағынып жүргені бар, болмаса жартшыртқа көнгені бар. Бірнеше миллион этникалық қазақ шетелде түтін түтетіп отыр. Бүгін мәжіліске келген дүниежүзі қазақтары қауымдастығы төрағасының бірінші орынбасары Талғат Мамашев депутаттарды ұлт санын көбейту қамын ойлауға шақырды. Сөйтті де өзінің өкпе ренішін бірден жайып салды. Шетелдегі қазақтардың елге оралу процесінің тоқтап қалуына депутаттардың көші-қон туралы заңды жөнді қарау мауда себеп болды, дейді Мамашев мырза. Кейбір шашал десе бас алатын министрліктегі ағайындар көш-қонды бір жылы тоқтатуға дейін барды. Осы мәселемен Досаев мырза сіздердің алдарыңызға келген кезде бір депутат, «Эй, айналайын, мынауың не? Неге біз көш-қонды тоқтатуымыз керек?» демеді ғой. Қызығы сол, Мамашев мырзаның мұндай батыл айыптауына депутаттар өкпелеген жоқ, керісінше орынды деп отыр. Кезінде аталмыш заңды асығыс қабылдап жібергендеріне енді бармақты істеуде. Енді мойындамаған, енді бұл ақиқат нәрсе ғой. Бұл енді өткізудегі жол бір адамның қолында емес қой. Мен сізге айтайын, бұл үкімет алып келеді қағаздарын бәрі. Тез-тез жүргіздіртеді. Оны әр мән, оны үкімет бұндайда конференция өткізу керек, курс өту керек халықтарға бәріне. Соны неге мойындамай, мойындай? Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі заңға жаңа өзгерістерді дайындап қойған. Оралмандар бұдан былай азаматтық алуды 4 жыл күтпей, 1 жылдан соңға қала алады. Ал оларды орналастыру өз алдына бір мәселе. Себебі көпшілігі оңтүстік өңірлерді таңдайтын көрінеді. Мамандардың айтуынша 30 жылдан соң солтүстік халқы 1 миллионға азайып, оңтүстік тұрғындары 5 миллионға көбейіп кетуі мүмкін. Индира Жылқайдарова, Марат Құрақов, 7-ші арна.